barchaga do'stlar, bu men Seza PUBG. Осы видеороликті өткізіп жіберместен ақырына жекем көруіңізді iltimos етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobileға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеоролик таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobileға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисшелеп жаздым. Деп жаздым: ассалаумағалейкум, ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды iltimos етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, hamma платформаларға саламан. Сол жерде сіздердің қолдау-қуатлауларыңызбен бірге PUBG Mobile'ды отметкілеп, сол комментариясына ретке шығарсақ, осы видео PUBG Mobileға шекем жетіп барса, Құда қаласа, кейінгі сезоннан бастап Қарақалпақстанның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы таярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламын. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарияға отметкілеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTokта ләжіп барынша үлкен ретке шығаруымыз керек, достар. Себебі ретке шықпаса, бұл PUBG Mobileға жетіп бармаса, бұл видео оларға жетіп бармаса, байрақ Қарақалпақстанның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Keza PUBG ETA. Осы жерге саламан осы видеоны, сол жерден комментариясына отметкілеп кетсеңіз барынша тезірек мақсатымызға ерсеміз, достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим болады, достар. Әммеңізді күтіп қаламан сол жерде. Каналға ақса болып, лайк басып, хайпс басып, бізді қолдап қуатлап отырсаңыз, Құда қаласа, осы Қарақалпақстанды жоғары жаққа көтереміз деген үміттемін. Және де біздің Telegram каналымызға да ағза болып қойсаңыз болады, достар. Ол жерде UC сервисіміз бар, прак болады әр күні бізде. Сол жерге Telegram каналға логин пароль әммесі сол жерге тасталынады, достар, Telegram каналымызға. Және де бұл жерде менің партнерский YouTube каналым бар, достар, Extra Action Gaming деген. Әр күні сағат 21:00-де прак болады бұл каналда. Ол практа Қарақалпақстанның әмме командалары қатынасып, әр күні UC-лі және де RP-лі лоббилар, праклар болады сол каналда, Extra Action Gaming каналында. Сол каналға да өтіп, ағза болып қойыңызды iltimos етер едім. Әмеңізге рахмет, достар. Осы видеоны кең үлкен қылып ретке шығарып, Құда қаласа PUBG Mobileға жетіп баруына шекем жәрдем берсеңіз, мен сізден үлкен миннаттар боламын. Сіздермен Seza PUBG каналы болды. Әмеңізге рахмет. Қош сау саламат болың. Ассалаумағалейкум баршаға, достар. Бұл мен Seza PUBG. Осы видеороликті өткізіп жіберместен ақырына жекем көруіңізді iltimos етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobileға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеоролик таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobileға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисшелеп жаздым. Деп жаздым: ассалаумағалейкум, ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды iltimos етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, hamma платформаларға саламан. Сол жерде сіздердің қолдау-қуатлауларыңызбен бірге PUBG Mobile'ды отметкілеп, сол комментариясына ретке шығарсақ, осы видео PUBG Mobileға шекем жетіп барса, Құда қаласа, кейінгі сезоннан бастап Қарақалпақстанның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы таярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламан. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарияға отметкілеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTokта ләжіп барынша үлкен ретке шығаруымыз керек, достар. Себебі
ретке шықпаса, бұл PUBG Mobile'ға жетіп бармаса, бұл видео оларға жетіп бармаса, байрақ, Қарақалпақстанның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Keza PUBG ETA. Осы жерге саламан, осы видеоны сол жерден комментариясына отметкілеп кетсеңіз барынша тезірек мақсатымызға ерсеміз достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим болады достар. Әммеңізді күтіп қаламан сол жерде. Каналға ағза болып, лайк басып, подписка басып, бізді қолдап қуатлап отырсаңыз, Құда қаласа, осы Қарақалпақстанды жоғары жаққа көтереміз деген үміттемін. Және де біздің Telegram каналымызға да ағза болып қойсаңыз болады достар. Ол жерде UC сервисіміз бар, прак болады әр күні бізде. Сол жерге Telegram каналға логин пароль әммесі сол жерге тасталынады достар, Telegram каналымызға. Және де бұл жерде менің партнерский YouTube каналым бар достар, Extra Action Gaming деген. Әр күні сағат 21:00-де прак болады бұл каналда. Ол практа Қарақалпақстанның әмме командалары қатынасып, әр күні UC-лі және де RP-лі лоббилар, праклар болады сол каналда, Extra Action Gaming каналында. Сол каналға да өтіп, ағза болып қойыңызды ілтимас етер едім. Әмеңізге рахмет достар, осы видеоны кең үлкен қылып ретке шығарып, Құда қаласа PUBG Mobile'ға жетіп баруына шекем жәрдем берсеңіз, мен сізден үлкен миннаттар боламын. Сіздермен Keza PUBG каналы болды. Әмеңізге рахмет, қош, сау, саламат болың. Ассаламу алейкум бәршеге достар, бұл мен Keza PUBG. Осы видеороликті өткізіп берместен ақырына жекем көруіңізді ілтимас етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobile'ға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеоролик таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobile'ға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англишелеп жаздым, деп жаздым: ассаламу алейкум, ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды ілтимас етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, әмме платформаларға саламан. Сол жерде сіздердің қолдап қуатлауларыңызмен бірге PUBG Mobile'ды отметкілеп, сол комментариясына ретке шығарсақ, осы видео PUBG Mobile'ға шекем жетіп барса, Құда қаласа кейінгі сезоннан бастап Қарақалпақстанның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы таярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламын. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарияға отметкілеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTokта ләжіп барынша үлкен ретке шығаруымыз керек достар. Себебі ретке шықпаса, бұл PUBG Mobile'ға жетіп бармаса, бұл видео оларға жетіп бармаса, байрақ, Қарақалпақстанның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Keza PUBG ETA. Осы жерге саламан, осы видеоны сол жерден комментариясына отметкілеп кетсеңіз барынша тезірек мақсатымызға ерсеміз достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим болады достар. Әммеңізді күтіп қаламан сол жерде. Каналға ағза болып, лайк басып, подписка басып, бізді қолдап қуатлап отырсаңыз, Құда қаласа, осы Қарақалпақстанды жоғары жаққа көтереміз деген үміттемін. Және де біздің Telegram каналымызға да ағза болып қойсаңыз болады достар. Ол жерде UC сервисіміз бар, прак болады әр күні бізде. Сол жерге Telegram каналға логин пароль әммесі сол жерге тасталынады достар, Telegram каналымызға. Және де бұл жерде менің партнерский YouTube каналым бар достар, Extra Action Gaming деген. Әр күні сағат 21:00-де прак болады бұл каналда. Ол практа Қарақалпақстанның әмме командалары қатынасып, әр күні UC-лі және де RP-лі лоббилар, праклар болады сол каналда, Extra Action Gaming каналында. Сол каналға да өтіп, ағза болып қойыңызды ілтимас етер едім. Әмеңізге рахмет достар, осы видеоны кең үлкен қылып ретке шығарып, Құда қаласа PUBG Mobile'ға жетіп баруына шекем жәрдем берсеңіз, мен сізден үлкен миннаттар боламын. Сіздермен Keza PUBG каналы болды. Әмеңізге рахмет, қош, сау, саламат болың. Ассаламу алейкум бәршеге достар, бұл мен Keza PUBG.
осы видеороликті өткізіп жіберместен ақырына жекем көруіңізді ілтимас етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойынын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobileға кіріту мақсатында мен осы видеороликті даярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеороликті даярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobileға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисшелеп жаздым. Деп жаздым: ассаламу алейкум, ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды ілтимас етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, hamma платформаларға саламан. Сол жерде сіздердің қолдау-қуатлауларыңызмен бірге PUBG Mobile'ды отметкілеп, сол комментариясына ретке шығарсақ, осы видео PUBG Mobile'ға шекем жетіп барса, Құда қаласа, кейінгі сезоннан бастап Қарақалпақстанның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы даярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламан. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарияға отметкілеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTokта ләжіп барынша үлкен ретке шығаруымыз керек, достар. Себебі ретке шықпаса, бұл PUBG Mobile'ға жетіп бармаса, бұл видео оларға жетіп бармаса, байрақ, Қарақалпақстанның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Keza PUBG ETA. Осы жерге саламан, осы видеоны сол жерден комментариясына отметкілеп кетсеңіз барынша тезірек мақсатымызға ерсеміз, достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим болады, достар. Әммеңізді күтіп қаламан сол жерде. Каналға ағза болып, лайк басып, подписка басып, бізді қолдап-қуатлап отырсаңыз, Құда қаласа, осы Қарақалпақстанды жоғары жаққа көтереміз деген үміттемін. Және де біздің Telegram каналымызға да ағза болып қойсаңыз болады, достар. Ол жерде UC сервисіміз бар, прак болады әр күні бізде. Сол жерге Telegram каналға логин, пароль әммесі сол жерге тасталынады, достар, Telegram каналымызға. Және де бұл жерде менің партнерский YouTube каналым бар, достар, Extra Action Gaming деген. Әр күні сағат 21:00-де прак болады бұл каналда. Ол практа Қарақалпақстанның әмме командалары қатынасып, әр күні UC-лі және де RP-лі лоббилар, праклар болады сол каналда, Extra Action Gaming каналында. Сол каналға да өтіп, ағза болып қойыңызды ілтимас етер едім. Әммеңізге рахмет, достар. Осы видеоны кең үлкен қылып ретке шығарып, Құда қаласа PUBG Mobile'ға жетіп баруына шекем жәрдем берсеңіз, мен сізден үлкен миннаттар боламын. Сіздермен Сеза PUBG каналы болды. Әммеңізге рахмет. Қош, сау, саламат болыңыз. Ассаламу алейкум баршаға, достар. Бұл мен Сеза PUBG. Осы видеороликті өткізіп жіберместен ақырына жекем көруіңізді ілтимас етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойынын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobile'ға кіріту мақсатында мен осы видеороликті даярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеороликті даярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobile'ға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисшелеп жаздым. Деп жаздым: ассаламу алейкум, ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды ілтимас етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, hamma платформаларға саламан. Сол жерде сіздердің қолдау-қуатлауларыңызмен бірге PUBG Mobile'ды отметкілеп, сол комментариясына ретке шығарсақ, осы видео PUBG Mobile'ға шекем жетіп барса, Құда қаласа, кейінгі сезоннан бастап Қарақалпақстанның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы даярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламан. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарияға отметкілеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTokта ләжіп барынша үлкен ретке шығаруымыз керек, достар. Себебі ретке шықпаса, бұл PUBG Mobile'ға жетіп бармаса, бұл видео
оларға жетіп бармаса байрақ, Қарақалпақстанның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Keza PUBG ETA. Осы жерге саламан осы видеоны, сол жерден комментариясына отметкелеп кетсеңіз барынша тезірек мақсатымызға ерсеміз достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим
то. Так, баршаға ассалаумағалейкум ағайлар, амансыздар ма? Так, әрдайым одан да жігіттер, жақсымыз бүгін. Сіздер жақсыздар ма? Ебай, болдық қой бүгін. Так. Мынау болды, бәрі жақсы. Спорт, мынау бәрі. Мынау қайшы? Аха. Что там? Баршаға ассалаумағалейкум. Амансыздар ма? Так, кіре беріңдер. Так, бүгін тренировка істейміз до конца. Жігіттер, бүгін уже. УЗИ деп қоямыз, сағат 10 болып қалды ғой. Бай, так, жігіттер. Істейтін зат көп болғандықтан зорға үлгердік қоясыздар ма? Қоқымалар, бүгін аз етіп ойнайық. Как? О. Я. Так, жігіттер, бүгіннен бастап 2К, яғни 1440 ең жақсы качествода стрим қылады, құдай қаласа. Бүгіннен бастап. Это нормально. Ассалаумағалейкум, уалейкум ассалам. Что там, Джасик? Қане біздің легендалардан кім бар тағы? Так. Айдегі жігіттер көрдіңдер ғой, 22-20. 28 грок, как бізде уақыт 6 минут. Тезілтеміз. Бәршеге ассалаумағалейкум. Кіре берің тез. Да, кеш басады, үзір сұрайма жігіттер баршаңыздан.
кіреміз қане. Давайте 67 игрок. 22-16 сағат. Как? 22-20-да старт, уже бірінші матч. 68 40 болды. Да, бүгін көрек қане. Бүгінгі қайсы команда қайтып дайындалып жатыр. Көпшілік команда уже сол сетуек, яқ деген жоқ. Көп команда уже Қаралы Пакистанның байрағын біріктіріп отырды. Тазуар. BCF, да, BCF сила. Усп хиро. Біреудің слотлары бар, тұрып алмағандар, иә? Как, жігіттер, онда беріліп қарамадым составларға. Ол біздің айып емес. Ол өзіңіздің айыбыңыз, жігіттер. Андай, егер регистрацияда өткен командалар біз байқамай қалған болсақ, егерде алдын күнде айтамыз. Ана затты оқып шықпаған болсыздар, егерде тегі бірдей болу керек барлық игроклардың. Минимум тек біреуіне рұқсат бар болған, жігіттер. Үшеуде емес, жігіттер. Тек бір игрокқа тегін өзгертуге рұқсат бар. Оғана. Уже 94 уақытында толды ғой. Азия, хиро, екеуіңіз мен емес, Цезаны барып сөгіңлер мен емес. Себебі, біреудің командасына тұрып аласыздар. Цезаның өзіме айтып алыңдар бірінші стримде. Цезаға барып. Брат, ойнасақ бола ма деп. Цеза именно біреумен кірісіп кету қиын болады Цезаның ойынның стилі солай. Өзір, иә? Азия, хиро, білеме күтіп қалдарыңызды. Тегі бірдей емес жерге барып тұрыңдар да, жігіттер. Брат, 12 слот, КС, террор, кик. Неге кик? Тегі үш игроктың тегі бірдей болса, соны шығарылма. Болғаны сіздер айтсаңыздар. Басқа ешқандай, жігіттер. Бірақ 100 игрок толып болды, бәрі пайдасы жоқ. 100 игрок кіріп болды. Бәрі-бірден кіре алмайды, жігіттер. Давайте кеттік. 1-40 шалып кетіп уже старт. Бірінші матч Эрангел. Давайте турнирге таярлық. Бастатпашы еді. Давайте. Баршыға өмет ағайындар. Давайте бүгін лайк бәрін айырып жіберейік, жігіттер. И одан кейін бірнеше матч, так, или матч ойнаймыз. Одан кейін
Одан кейін білесіздер ғой не істейтінімізді. Не істейміз қане? Глаз болмайық, иә? Олар мадам ғой дейді. Олар кеп ойнап көрсін, шамасын көрсін. Давайте 2К ғой жігіттер. SFX. Басқа жігіттер. Этот 2К режимде жігіттер. Бомба ма? АРЖК. Да, ертең вообще басқа жігіттер. Осы стримді ұлыма көрмейсіздер. Ертең басқаша стрим болады.
Группа жігіттер. Так, это матч. Сұлу ма? Бәрі саз ба? Бәрі жақсы. Так. Бегіс, Абай, Люхам, Рико. Уокер, Сыгаман. Fresh, XS. И XS ақырғы үміт. Әсірді жігіттер. Бұл текстура бұл жанат Макал Өзбекстан үміті. Lovely. Everest. Батя, Кунграт eSports. I am back. Туран Boys, Team of Hunters. Да, бүгін қырлап қалған жігіттер. Себебі ертең қысып ойнайтын күн жігіттер. Себебі турнир, это очко керек. Бірақ біздерде крыса деген не жоқ қой базамызда, я? Сөздік базамызда. Сол үшін өзіміздің қарлапақ деген жігіттер абыройымыз бар. Уокер, Смокер, Наруто, Зевс, Туран Бойс, Team of Hunters. Устак, Чедо, Укус, Ярпош, ККС пен Яркада жігіттер шайқасып отырып бұл жақта. 2-2, ол жерде күшлер тең. Да, давайте файт басылмасаңыздар бізде бас жаққа баруға мәжбүр боламыз. Жігіттер, Team of Hunters, Хантерлер мен Туран Бойс. Как? Бізге файт керек. Қырғын барады жігіттер. Аха, КР, НКК. Ебай. Вип. Дауыс барлығы. Қалай жігіттер? Дауыс бәрін айтыңлар. Біз ұл жоқ, вообще звук жоқ. Қалай звук жоқ? Ей, қалай ма? Жақсы шүкір амансыздар ма жігіттер? Барлығы саз деп ойлаймын енді. Как?
Так, жігіттер, барлық дауыс бар екен ғой? Просто так стримде дауыс естілген екен, иә? Шамерген Таган Муратов, да. Енді болды ғой, болды жігіттер. Ойын дауыс азат еді екен, себебі екі разрешение тынықлау болдық елем. Қалбасын болмаған. 2560-қа бұрын 440 деген размерде стрим болады. Бірінші мәрте. Какой? Камран. Маха. Вазер. Рустем. Про. Так, Канди. Ризать, брызжешь. Так. Клоузер, Фип, Како, яғни клоузер ғана қалды. Так. Найт, КК, да, бұл жерде жігіттер. Бұл жолды, аха. Тепкіштем, бройлықлармен бірге. Найт, КК. Бар, да, Кенди. Жолына қайта. Так, керек сайда хантелер бар. Эльви Альфа бәрі бар. Кэн бар. 95 бар. Турамбойс. Так. Сейчас. Болды жігіттер. Атпады бе? Команда защищена. Канди, Аско, Джакот, Молтаро, Дони, Пантера. Эна. Так. Батя несет. Братья спорт. Смотр. Зона кішкене. Корпустар. 13 командалы игрок бар зоның ішінде. Так. Дела. Бойс, бро. Уэйн.
Что там, Құралбай? Қайқа келді, білем ме екен? Есебіне спортировкамен бірге. Гес, Лизо. Бро. Да, минус. Антиара. Хантелер. Уокер, смокер. Ханза. Так, смокер. Толық жүк, уокерге түсті. Жалғыз өзі. Мияқты адам бәрі. Уокерге. Қазалау бойынша жүрісі жақсы бұл командада. Да, регистрация ашық, ертең турнирге себебі бүгін болса тапсыру болады. Эверест. Альфа. Эви. Аргин все. Найтшоха. Oyun bir ko'rsatsa qaytib atib kerak. Oyun. Звони Вене. Благонатlara. Эверест. Найшоха. Сергей. Мировой чемпионат где-то помнишь? Титан Гейминг. Титан емес өзіңіздің олар ғой. Найшоха. Эверест. Он команда. Найт ол Өзбекстанның геймингмалар жетер. Турнирде обязательно бар. Да, бірнеше команда бар Өзбекстаннан өтер. И Қазақстаннан. Спорт. Да, ждем. Но читером еще аренда. Молодцы. Турма. Турма орын. Так. Стоп oldu mu? Ulan zona kaçacaksın oyunu. Son carası aktif olmam bilet. Альфа или Эвенджер, да? Туран Бойс, Пантера, Дони, Нурлан,
ой брат, алейкум ассалам. Баршаңызға ассалаумағалейкум. Рахмет. Давайте лайктар дөңгелек қылсақ. Давайте 100 қылсақ. Кейінгі матчқа дейін. Кейінгі матчқа дейін жетті қанша уақыт қалды? Достар. Ойында топ алса, Boys Альфа. Авендер. Бэха, Эверест, Батя, Лаули, Ми. Так, Эверест, Бэк, Лаули, Ми, Батя, Замерен. Смотрите, вот Эверест, Бэк, Лаули, Ми, Батя, Клаус. 18 килл. Алтони, Пантера, Нурлан, Кандефа. Biz 4 9 kill men. Turan Boys, Alfa, 3'te 4 kill. Лизо, Ямато, Киллер, Пасач, как 2 kill. Ивил, Дилан, Лусяк, Медведь, Бека, Нас, 12 kill. Данакер, Ронин, Страх, Шоха, 2 как 1 kill. Ага, Джасик, Роллбой, Свейш, 2 Пиджес, Адам, Альфа, Аридо, Хайт, 3 kill. Мансур, Яркош, Ажель, Рустем, 2 kill. Хантер, Уокес, Лукам, Смокер, 6 kill. Аско, Кэнди, Мутар, Джакот, как 5 kill. 95 район, 1 kill. Очень черная, и винул Буржиш. Как 2 kill. Рейп, Турамбойс, как 1 kill. Он тут черный, он без черный, Зайр, Волвес, 3 kill. Вип, Хандакой, он тут черный, 2 kill. Тема Фантерс, Хантер, не аңшылар. 0 kill, он же черный, он же черный, PG, 3 kill. Рейкс, он тут черный, 3 kill. Мурат Класс, как Чуман черный, 0 kill. НКК, НКС, Чуман черный, 1 kill. Лукам, Ярка, Ярас, Чуман черный, 0, Чуман черный, XS, мой на 2 kill, Чуман черный, XS. Так. Ашкил, TWG, Чуман черный, 0. Мурат Еспорт, топ-1 жігіттер әзіргі матчта. 18 kill сәмен, молодец. Кейінгі матчқа жігіттер кетіп қоя. Жігіттер баршыға ассалаумағалейкум, мен Игорь. Бізде донатермен көп kill болған игрок, 8 kill. Донатер да, күшейді. Да, Дони, ең жақсы игрок. Мурат Еспорт, 18 kill мен, топ-1. Жатқан мен болады жігіттер. Жігіттер, кейінгі матч ашылды сразу. Тайдырыңдар,
давайте болдық. Сізге матч, Ричард. Нерв, поддержка. Не сидишь, Ричард? Блин, не. Давайте кіріңіз, Ричард. Сізде лайк болмас романым бүгін. Соған жараса Ричард, қолдап кетеміз, иә? Кеш көріп қой. Шушай отамыз ғой. 63. Так. 97. Мирамар. Кездеміз. Давайте, тезірек қане. Давайте, жеттер. Көптесек қане. Жиырма үш 14 деп болған ма? 23 14 қой. Толып болса кете береміз. Да, елу сегіз жетер. Тізістеміз. Так.
Жотам, ассалаумағалейкум. Анандай әркімнің сотында жүретін енді соны қағазбен түсіндір да. Қағаз ұршықпен жазып берші ма? Болмайды ғой. Да, мен де қалқаппын ғой. Кездесір. Дыше, птицелер бар ғой, амал жегітер. Звона кетеді ғой. Біздің болғаны. Адам көп. Ülkem, oyun oyna. Ne kazan? İyi, böyle oynuyor. Ceza. İşin altı oturmayı bilmeyeceğim. Kasap oynadı. Ceza. Görürüm жігіттер. Bir gün оқымай қош жүреміз ба? Туризде тастай беремін жігіттер. Қарақалпақтармен толтырып тастайық тезірек. Давайте жігіттер. Так, давайте. Тоқсан лайк қылып жіберейік жігіттер. Отырсыздар ғой.
бір кей жалғасыма жібер. Я кек ол болам сәде адам кім кек етсе жазам жібер. Ол болмайды, дым ләжі жоқ ол заттың. Жүз адам болды жігіттер. Давайте 90 лайкқа жіберейік мына жақта. Матч ойнасып жүрдік. Кеттік. Я 99 жүз керек. Да, мен сізден давайте қарпақ сыйлар. Да, жігіттер, өзіміздің не ғой? Альфа плюс 8 жігіттер. Меда марката шоу екен. Матч бастаған шығарсам. 101 дейді, бұл қалай бұл? Жігіттер. 101 дейді ғой. Қайқа көріп кеткен? Да, бір группымызда. Альфа 158 деген группымызда. Меда марката шоу екен. Басқа барлық группымызда бар ағайлар. Саламалейкум, жігіттер. Давайте. Зеттіп жігіттер. Чатта қарпақ сыйларды толтырып тастап жігіттер. Содан кейін бір азетіп бір демалмай сармай. Өзіміздің стрим ғой, өзіміздің қарекеңдікі. Болды, көтеру керек жігіттер. Өзіміздің ойын стилімізге бар. Өзіміздің ойын стилімізге ие. Қайтып қара, бақтың атын массы жігіттер. Ешқандай креса деген зат жоқ бізде. Барлық айыр тұрғанымыздар бар. Сіздермен және стрим қосқан жігіттер, өзіміздің кейбір спортсменіміз бар. Қарпақ сыйлар алайық жігіттер. Болады екен ғой? Мына ссылка дайын бар жігіттер, өзіміздің. Как? Көрсетейін.
Самолет, паровоз полотолды жігер. Самолет, паровоз полотолды, дауыс болмайды. НГК, байта матч, азыр басында 24 команда 89 жігер. Уже қырған жігер. Бүгін қырған азыр қырылып қойдалар. Ертең болса қате қылу болмайтын күн. Террор, да. Легендар матч. Және бұл жақта жалғызақ үкімі құралбай да қарапайым бар екен. Камерон, басқа бәрі бар. Екке бір жағдайда. Легенда. Топ. Quant? Надо quant да. Ага. И находите какая-то файт. Да, будет файт olsa. Никас. Никас, да, olsa. Кімде файт көрмеген. Так, бұл жерден осылай NX-та. Да, жалғыз жүргеннен кейін қалған барлығы минус болады. Соның үшін жалғыз жүрмеу керек. Командалық ойын егер командаларымыздың бір-бірін түсінісі жүрді жақсы. Дәу Пантерс, Канзас, Вакес. Аха. Да, машина. Жақсы. Жігіттер қалай отырмын. Турнир ертең сразу. Ертең одан әдеуір ертерек малымға шығарады дейсің. НК Шезар Пушкин мойында шоға. Фарик, НКС. Моя команда 80, да, и тоже игрок даже. Вроде спорт и вот это Парабой, НКС, 90. Руслан.
Ебать! Команда различия. Это не команда. Fresh Success. Команда. Надеюсь, хватит. Женя! Батя! Да, подождите, давай докажи. Уту, хрену! Вон матч. Века, Бервер. Сако! Матч. Ага, ИГС и АРК. Спорт. Молодец, Ройс. Атовек, Газик. Визор. Айназар, Ярк Волвес. Кто классы 40 Ярк Волвес на ЖК. XS var. Делпан. Женя. Донатер. Татар. Ага, паровой. Батя. Эверест. Fresh XS. Кан, Лавлибой. Ройс. Айназар. Но дегенмен мультиплеер қолданылады. Ройс. Детектив, капитан. Газ. Легенда тут. Движение XL. Донатер. XS, посмотрите. Мурат Кланс. Да, житель Бужахтак Мурат Кланс қиын қолда. XS басын күтіп отыр. Ебать! Террордан комплект жекер. XS сырлашын. Енді қосыламыз бар, турнирға жетер, қосылалыстар, елі уақыт бар. Регистрация бастап қоя беріңдер, артынан бір көп шығамыз. Да, сөз қалдырмаларыңыз деп болмас, себебі мынандай. Ал өз барлық зат жазылған каналымызда киберспорт Каракалпак и Каракалпак комментар барлық зат бар жетер. Ал каналға сөздерге террор атын салып қалды. XS мұндай жағдайда қолдан жібермейді, жететін оны тигрок. Да, турнирге тоқталатын болсақ жетер. Алты каналға скриншот керек болды, и потом ростер тастайсыздар, ростер дегенде андай сурет жіберген кезде астына жазаласыздар ғой, капитан и клан аты, менеджер, менеджер ол капитан группа қосылады. Да, группа, ID, вышкасын турнир бесплатный жетер ешқандай. Сумма әзірше 820 мың сом болды жетер. Арқандай команда енді қолаймен қарпақшын дейтін болсаңыздар жетер. Егер тауладыңыз, давайте қандай қолағым керек тұты дейді. Давайте қайт қоласам болады. Мәселе жетер. Қайт қоласаңыз болады. Турнирге егерде өзіңіз сумма беремін дейтін болсаңыздар, призовый қосылады. Әзірше команда 820 мың сом болды. 800 сом емес, 820 мың сом көтерілді.
Азик, Лизо, Атабек. Лизо. Урать eSports. Что там? Фиг послушал, а? Да, лидер. Его он себя такой. Давай. Да, лидер. Сумел от него. Это пинг вообще. Не углерод. Давайте Ахар посылать, ребята. Так, судья, него вроде спорт, және победил капитан. Турниршин, да, жоғары таяқ көрген көрді вроде спорт. Эверест, Батя, Дельфан, Лавли, Ми. Эвересте 11 килл, ол команда капитана 16 килл. Команда сабында. Талантер, Татар, Парагвай, 1 килл. НКС. Табек, Лизо, Азик, Ройс, без 12 килл. Херос, Хан, Фреш, Лавлибой, без 8 килл. Маман, Страх, Пролвай, 2 килл. Монсур, Гербош, Клан, Русия, 0 килл. Арикс, 6 килл. Мурат, Класс, 3 килл. Аяк, Олвес, 100 килл. Мончонда, 0. Никес, Киберспорт, как, 9 килл. Мончон, Жета, Мончонда, 3 килл. MRX, командасы, Мончонда, Рок килл. Альфа, Мончонда, 2 килл. TWG, 0. PG, 0. Яма Фантерс, 2 килл. Power, Аха, 3 килл. 95 Хаган, 1. КР, BCF, Туран, Мончонда, 4 килл. 90 НКС, Мончонда, 1 килл. НКК, 1 килл. 10 Ярос, Джакас, Мончонда, 1 килл. PG, Эникс, Мончонда, 1 килл. XP, Бро, так мы везде 0 килл. Мурат eSports, 12 килл, топ-1. Мурат eSports игрока. Эверест, 1 килл, не купил игрок. Лизо, Никсас игрок. Батя. Нет, килл, он 12 килл. Мурат eSports, Желез, Матер, топ-1 город. Мурат eSports, лидер. Хэн, главный.
Да, жігіттер. Бізде андай жігіттер, үлкен контрол болады, үлкен. Тексерілу болады, кім жігіттер подписаться басып шығып кеткен болса, турнир davomында шығарып жіберуі мүмкін. Давайте қарап шығалым жігіттер. Так. Давайте жігіттер, сіздің қолдарыңыздан келесімен сеніммен жігіттер. Давайте бір залса, соны бір 20 бақыт жіберейік. Кейінгі матчқа жібереміз. Қате болса, не болса жігіттер, бәрін олай ертең ұлыма қате жібермейді. Уақыт ұлыма күтеміз. Так. Турнирдің уақыты жігіттер. Әркім өзіне қолдан уақыт айтып көрсін. Бізден бір ұсыныс бар. Уақыт бойынша. Уақыт елесі қоймадық, сізден бәрін сұраймыз деп отырмыз. Бәрі сіздің уақытыңызға туылмаңыздар ағайындар. Бірақ финалда сіздердің уақытыңызға туылмаңыздар. Финалда мейманның уақытын туылмаңыздар жігіттер. Right flag па жігіттер, бізге пара жоқ. 20-30, 21. Братва, что там, братан? Братва, Тайсон, братан? Не ойш? Что там, мен көрмей қалдым бай, братвадан регистрация өтпеген сияқты ғой? Тайсон? Бір хабарласып жүресіздер ма? Болды, рейд болса рейдтан боламыз жігіттер. Барлығы сізге байланысты. Айыр жібересіздер ма? Смело сене берейін ба? Сіздер қанша елі айыр жіберсеңіздер жігіттер, сонша елі. Сіздерді қанша елі. Актив болса мен сонша елі жігіттер жоқарға асыламын. Так. Давайте жігіттер. Уақыт бәрін айтып тұрсаңыздар. Қалай жақсы жігіттер қалай болыңыздар ма? Турнир туралы айтып өтсең инфо. Турнир туралы көрмедім ғой қалай жасалған қапты. Телеграм каналға сонда қарап тұру керек та жігіттер. Что-то пин көтеріліп тұр ғой. Что-то жігіттер бүгін пин көтеріліп тұрды. Бүгін басқаша болып тұр ғой. Әммеңізде солай ма? Что-то жігіттер пин көтеріліп тұрды бар ғой. Ол негізі пабликтан болу керек. Себебі пин көтерілгенде ол интернет жаман болғанда именно мені жігіттер стримді лақтырып жүру керек еді. Біздердің каналымызда. Бұлайынша қарап көремін, еш жақта бұлай үзіліс жоқ. Бұл PUBG серверден болып тұрды да, ше? Жима 2-0, да, жігіттер, Жима 2-0. Братва командасы, бұл біздердің братларымыз, короче. Елі уақыт бар.
Yarım saat uақыт қалды. Соның ішінде өтіп тастай аласыздар. Одан білесіздер ғой, телеграм ешқашан. Бір жұма солай. Да, менде түскен жоқ жігіттер. Это еще наблюдение отырған. Давайте, жігіттер активпіз ба? Давайте кеттік. Реклама сіздер жарып тастаған ғана қарпақ салады. Өзімізде бірінші таяған алайық. Сразу жігіттер, сразу аяқ жүрсек, сразу практикалық ете береміз. Давайте, қарпақтан таныс жүрек және бір. Аз айтамын сіздерге сразу жігіттер. Стрим мишкасын беремін. Бір стример бар. Сояққа стрим жігіттер как? Басқа ел, жігіттер, басқа елдікі. Өзіміз қарпақтан танытамыз ол жаққа. Давайте қарпақсылы да өзімізде бірінші репетиция дейді. Таяғырып қыз берек. Давайте сіздерге неғыламын қарпақсылы и тағы да қайтын елсақ болады. Қарпақстаннан сәлем па жігіттер, Қарпақстаннан саламалейкум деп. Рейд деп айтпаңдар, рейд десеңіздер, болмайды жігіттер. Потом айтамыз, каналдың атын өзі сұрай жігіттер. Бірінші Қарпақстаннан танытайық болды жігіттер. Давайте рейд қыламыз әзір. Қарпақстаннан, давайте. Бірінші өзіңіздің қанша екеніңізді біліп алған жігіттер. Бір-біріңізге қанша елесеңізге болады екен. Адресін айт, үйіңе жіберейін рейд. Давайте, жігіттер. Рейд дегенде жігіттер. Короче, рейд емес қой. Қарпақсылы деп, короче, Қарпақстан танытамыз. Жиырма үш адамыз жігіттер. Давайте көбеюіміз керек. 24 әзір. Барлығы айналымыз келеді. Давайте, жігіттер. Қарпақсылы, аха. Ол жақларда жігіттер, біздер нормальный жерге барамыз, мейманға, как сол кезде. Даже олардан біреуінде жаздырмау керек, жаздырғанда сіздердің араңызда көрінбей алу керек қой, басқаруға ішінде лоббиде жігіттер. Настройкалардың лоббиде ертең бұл жерге таянған жігіттер. Это бұл. Давайте жиналайық қане, Қарпақсылы. Аха, 27, да, өсудеміз жігіттер. Давайте 40-50 болайық, сразу басып барамыз ғой. Дауысың өзі сондай ма? Да, жігіттер, дауысың өзі сондай. Бірақ бағана елайт апуқта жүріп едің ғой, акадияларды. Елайт? Я, бұл главал аккаунт жігіттер басқа өрде. Бұл корейский аккаунт ғой. Нулевой аккаунт ғой бұл. Қарпақсылы. Да, жігіттер, Қарпақсылы. Давайте одан практа. Нормальный, настроенный жігіттер. Дальше басамыз. Это так, қылмаймыз қой. Мен санымда деген позиция. Давайте жиналамыз қане. Ой, прак, давай өтем жігіттер. Прак. Да, корейский аккаунт жігіттер мынау. Азыр рейд қыламыз жігіттер. Басқа жақтың нормальный стриміне. Дауысын қайтып кетіп тұрды. Қалай өтеді, дауыс қайтып кетіп тұрған жоқ қой. Мұзай өшкен ғой. Да, жігіттер, мұзай өшкен ғой. Давайте. Күнде
дегенде айырып жіберейік қане бірақ жігіттер рейдті сәлем айтамын сіз Қарпастоннан бастырып кіреміз ғой любой стримердің как стримін алып қоямыз қазір Go! И меселге сразу ссылка достайын деп тұрып жігіттер жиналайық қане Так, 31, да, өсеміз қазір, сразу жігіттер. Елу алты ағай сразу жиналып қалады қазір. Да, қарпақшалай. Сразу бастырып барамыз қазір. И ауыз ашып қалады жігіттер. Көрейік қане. Кейінгі мейман кім жігіттер, сіздерге сыр қазір бар айтылады. Кітті жетпей тұтты, кітті активлік жетпей тұтты жігіттер. Тағы жиналайық қане. Да, әзірге, нормально. Өспейді, әзір өсет жігіттер. Как? Өзі әзір көресіздер ғой. Давайте жігіттер, шақырайық қане, қасымызда бірге ойнап отқандар бар ғой. Давайте ютубқа кіріңдер. Бір жиналып жүрсек, сразу барамыз и дальше программамызды ойнай береміз. Так, ане, жиналып, жігіттер, жиналып, тағы қытай тұрайық. Барлық келеді қазір, 100 адам болып бастырып барайық қане. Да, 34 болдық, және жиналамыз әзір. Әр біріңіздің орныңыз бар ағайлар, қытай тұрайық қане. Сәлем айтып жігіттер, әзір келгендер бар. Біздер әзір рейд қылажақпыз басқа елдегі стримерлерге. Сәлем айтамыз, оларға да біздер жақта екенімізді біліп қойсын деп. Қарпастонда деп стриміне бастырып кіреміз. Олардың реакциясы қалай болады екен жігіттер? Сіздер де одан кейін контентлеріңізді жігіттер нормально паса берсеңіздер болады, нормально қоймен, Давайте Қарпастонда фото тұрайық. Мен жігіттер матчта дайындап қоймын. Сол жақтан кесек болды, сразу матчты баса жүретін боламыз. Давайте толтырайық қане. Оған енді 47 болады, одан кейін біздер ешқандай уақытта ұтылмау үшін матчтан бастап қоямыз. Давайте жігіттер. 40 болсақ жетеді ағайлар, 40 болсақ жетеді. Кейінен келгендерден біздіңізден жібере береміз. Давайте жиналайық қане. Қарпастонда, да, жігіттер. Давайте жігіттер. Ой, кітті жиналайық болды. Бәрі жігіттер, матча кірмей қойыңыз себебі қасламаймын. Оны бәрі бастамайды матч. Короче, не қыламыз, рейд қыламыз жігіттер. Кіріп отырмақ қойыңдар бір. Так, бәрі матч бастамайды, ойлығыма қойыңдар, рейд қылайық жігіттер. Болды, Қарпастон танып жібереміз, болды, 33. Давайте, 40-50 болсақ болды жігіттер, кете береміз.
И не вот, давайте аккаунт пароль өздері практикасы давайте қыламыз оны құдай қаласа. Как? Қазір рейд қылып жіберейік жігіттер. Что там? Поддержка жетпей тұр ғой. Іші көп жан жима не ой оның ортасына түсіп керек. Я жігіттер 300 зона емес ол. Ана не ғой? Да, айттым ғой жігіттер. Кіріп әуелі болмақ қойыңдар. Кіріп әуелі болмақ қойыңдар дедім ғой. Қарбастан үшін тұрып бере алмайсың ма? Не өлі? Бәріңіз шығасыз, жігіттер. Болмайды ол. Давайте. Ешкім шақырмай ма, жігіттер? Просто так сіздерге ашып тайын тұрған не, жігіттер? Рейд қылымыз керек. Тайын тұрды ғой, жігіттер. Тайын тұрды. Уже, как сразу ссылка сожженінде тұрды ба? Уже 40 адам болсақ кете береміз, бастаймыз. Вот задам, ютуб толтырып қой. Давайте тағы ондан болсақ жігіттер кете береміз. От души жігіттер тұтқаларға рахмет. ККС, Ербаш, Тайсон братан бар. Уинер бар, Регион. Жем, Құралбай. Уинер, Фарик братан бар. Да, жігіттер. 300 ғана емес ол жігіттер. 300 деген ол лут қой. Да, ашқаннан өтемейді жігіттер. Давайте кеттік. Бастаймыз ба? Давай, рейд жігіттер. Лобби жауыпсан жігіттер. Болмайды деген. Сіздер ашсақ кіріп кете беріңіздер. Давайте, го. Не деп бастаймыз ал, не деп бастаймыз. Қарбақ сыйлай, қарбақ сыйлай басай берің. Салам алейкум деп қойың, я, как, сәлем деп қойың, я, қарбақстан жігіттер. Как? Бас бастаған деп қолайсыз көрінеді, да? Тайымыз ал, жігіттер. Ал, сіздерге мейманда дейін ба. Біздер мейманымыз қой жаққа. Давайте, го! Ал, жігіттер, бір, үш. Ол кім о жігіттер? Не ғой? Қырғызстандығы ең алды көрген стримерлердің бірі жігіттер. Толығынан білмейміз, как бізге таныс. Саян, жігіттер, Саян PUBG. Давайте кеттік, жігіттер. Кеттік. Қарбақстан сәлем айтам, жігіттер. Кет. Толтырсаң, жігіттер. Да, Қарбақстаннан сәлемден, жігіттер. Сыйла дей бермең. Қолайсыз көрінеді, жігіттер. Давайте, жігіттер, мына жақта ссылкада Саян, жігіттер, Саян PUBG. Давайте кеттік. Саян PUBG, Қырғызстан, жігіттер, Қырғызстанға сәлем айтамыз енді, Қырғызстан. Көрек қане, Қырғызстанға мейман болып көреміз. Короче, вопрос, жігіттер. Не тупить етпеңдер, Тупить етпеңдер. Себебі мынандай. 1 минут, қандай? Каналына ағза боласыздар, 1 минуттан кейін жігіттер. Жазаласыздар ол жаққа. Сол жаққа өтесіздер, каналына ағза боласыздар, 1 минуттан кейін жігіттер. Аят болса едіңіздер. 1 минут күтіңдер, 1 минут жігіттер, 1 минут. Ұмытып кетпеңдер, жігіттер. Йо, молодец, жігіттер, давайте айып тұрсаңдар.
Жазылмайтын емес, жазылады. Подписать деп басу керек, каналымызда болу керек. Біздердің Қарабақтың бәрі сол жақта. Шоқа, Арыстанбек. Жазудың бәрі ақша емес, 1 минут күтесіздер, 1 минут түсінбей қалса жігіттер. 1 минут күтесіздер болды. Только для подписчиков жігіттер. Тек каналға ағза болғаладыка. Ё-моё. Айырылыңдар жігіттер. Давайте. Ешкім қалмайды, иә? Қазір келгендер жігіттер. Саян PUBG, Қырғызстан жігіттер. Қырғызстанға сәлем айтамыз Қарабақстаннан. Давайте, жігіттер, мына жақта, біздердің Қарабақтың балалары мына жақта, бәрі. Давайте, Саян PUBG. Стримін ап қояды, жігіттер. Сәлем айтатырмыз, короче. Қарабақстаннан сәлем айтатырмыз. Каналына жазу үшін ағза боласыздар, 1 минуттан кейін жаза аласыздар, ә? Давайте, кеттік. Барлық біздердің ағайынның бәрі сол жақта. Тоқтамаңыздар, жігіттер, тоқтамаңыздар. Жаңадан келгендер, жігіттер, жаңадан келгендер. Мына каналда барлық видеоларымыз гошин. Стримін ап қою керек, жігіттер. Как? Сәлем айту керек, короче, Қарабақстан. Ана жақта, жігіттер. Саян PUBG. Ой, қалмаңлар жігіттер, ана жақта бәрі, давайте Қарабақстанға. Өзіміздің Қарабақстаннан сәлем деп, ә? 11 ағайын, давайте жігіттер, сіздер де барыңыз сол жаққа. Давайте, өзбек еместің жігіттер, Қарабақстан. Қарабақстан жігіттер. Давайте, до конца жігіттер, ол 1 минут етіп қоймаңылар, ә? 1 минут етіп қоймаңылар, ана жақта, Қарабақстан. Осындай етіп ауа жігіттер. Өзбек емес жігіттер, өзбек емес, Қарабақстан бұл. Давайте, жігіттер, өтеміз мына ссылкаға, жігіттер. Давайте, до конца, жігіттер, до конца. Давайте, жігіттер, дальше, тоқтамаңылар, ә? Сіздерге сәлеммен ағайындар.
жігіттер осы жерде көріп отырған оны дамыз. Давайте өтек ар жаққа және елем жігіттер. Елем көп көрінеміз. Давайте жігіттер, Қарбақстаннан сәлем деп айтайық қане. Бәрі қарап отырпан жігіттер, бәрі байқап отырпан. Және баса беріңдер. Тоқтатпаңдар, болма. Да, білу керек Қарбақстанды жігіттер. Да, Қарбақстандан бір көрсетіп қойыңдар. Давайте. Я өзбек емес, Қарбақстан деген жігіттер, ол білмейді, как айрылар білмейді жігіттер, оны ешқандай не қылмай, я? Да, бірақ болады жігіттер. Ол болды емес. Нәтиже артында жігіттер, азғана шыдасаңыздар болады. Давайте жігіттер. Я, итібар бермеңдер жігіттер. Өзіңізді қарбай екенсіз көрсетің. PUBG. Давайте жігіттер, PUBG Mobile ма? Ассаламалейкум жігіттер, қош келдіңдер. Давайте Қарбақстан ғой бұл. От души, да, Эра, от души. Эра бұл Қарбақстан. Ой, это var bilmеңдер жігіттер, баса беріңдер. Өзбекті как просто так хабар жоқ сайда. Қарбақстанның бар екенін. Соны хабардар қылуымыз керек. Балтур Қарызбек, от души. Сәлем айтамыз Қарбақстаннан сіздерге. Молодец. Так, жігіттер. Как? Баса беріңдер, азғана штат беріңдер. Өзбек, я өзбек емес. Да, айтыңызшы соны ана жаққа Қарбақстан Республика деп. Бамберма. Так, басқа біреуге ма? Басқа біреуге және бар жігіттер заминде. Как? Желание бар ма? Және танытайық. Да, сөйтіп таныта беремін саған деп. Ешқандай не болмаңдар. Себебі соны танытуымыз керек. Азғана шыдаңдар, одан кейін барлығы танып бастайды. Программада таймыз жігіттер. Как? Қазір.
Газ житель. Как? Газ. Как? Как житель? Hazır. Kimge? Berkama? Paskech bulsun go. Berkama житель. Так. Ебать, мен өзім оқи алмайтын ғой житель, қойып тұрыңыз, давайте. Мына қипаны шығарып беремін. Житель шығарамын. Ешкім банда емес қой. Хасан житель, мұсыр екен көрінеді ғой. Кім бар дедіңдер? Хасан мұсыр житель. Бека дейді, бека житель, стримге қайтма. Так, житель hazır. Hazır рейд қыламыз. Айтамын және кімге екенін. Давайте житель, тағайымыз ба? Так, все тағайымыз hazır болды. Қырғызстан село. Как? Умико, Али, кыма, Феникс, оның. Павлин кім? Житель Павлин кім еді? Мен де житель көбадан танымаймын. Біреу таниды, біреу танымайды. Қазанбас қалдық житель. Қазанбас Смити жоқ, Смити. Жоқ, Смити. Болды житель, давайте өзіңізбен бір репетиция қылып алайық қане. Қанша тез шартты толтырып тастасаңыздар, сонша тез басаймыз. Давайте толтырып тастаң қане. Қарақалпақстаннан сәлем. Мен сізге сразу тастап беремін ссылка житель.
Болды, давайте чатты толтырып салыңыздар, болды. Сразу жасап беремін жігіттер. Давайте, Қарбақстаннан сәлем деп жігіттер. Как радио тайын тұрсаңыздар. Сіздерге сразу. Да, уже бекаға жігіттер, бекаға агон болып кеткен жігіттер. Давайте басыңыз дальше. Экстра экшн гейммен жігіттер. Кет, давайте жігіттер. Қарбақстаннан уже басам кеткен жігіттер. Уже шаққалар кетіп қалған ғой. Мен негізі бас жақты беремін деп отырамын. Давайте. Экстракшн гейм жігіттер. Давайте толтырып тұрсаңдар болды. Давай, сәл боласың келеді. Давайте қарбақсылар. Енді брат, не ол енді бағанға. Ей, соқты қойып тұрсың сен. Давайте ананы жата. Бека ол, жігіттер, қазақ ол. Давайте кеттік. Давайте бір сеттен бәрі танытамыз жігіттер. Қарбақстан танытамыз. Сәме өзіміздің балалардың бәрі сол жақта. Давайте өтің жігіттер, өтің ана жаққа. Чатын жаздырмаңыздар ма? Да, каналына неге жаза алмайтын жігіттер. Го, ойнаймыз жігіттер. Давайте ана жақта өзіміздің ағайларымыздың бәрі сол жақта ғой. Давайте поддержка берейік. Давайте қарбақсылар жігіттер. Полный танытамыз қарбақсылар деп. Да, құдай қаласа жігіттер. Давайте басамыз қане. Давайте бекадан қуансын қане. Бекадан бізді қуансатын шығар. Давайте басамыз жігіттер. Давайте. Көйін, болған жоқ. Доказа. Қашан өзіміздің нәтижеміз көрсетіп алсақ, азғана шыдасақ, сол кезде нәтиже болады ажақта. Көрейік қане. Білесіздер ғой? Егер результат болмаса не қылатынымызды. Давайте жігіттер. Давай, сәді боларсың келеді. Давайте толып тұрсаң. Давайте, да, жігіттер, серьезно. Азғана қалды, бәрі ағайым сол жақта. Болды, теза бастаймын, теза, на душе. Давайте, жігіттер, бастаймыз қазір. Голы жақта. Кет. Давайте, жігіттер, давайте. Я смейте, не ғасыр, бекаға, давайте, жігіттер, бекаға. Барлығы барды бекаға қарап тұрайық қазірге, жігіттер. Азғана қалды,
Тоқтамаңдар, аз ғана қалды жігіттер. Кеттік. Давайте жігіттер, кет. Давайте бір бека сыйла деңіздер жігіттер. Жігіттер, бека сыйла деңіздер. Бұл ақырғы тошқысы болды жігіттер. Да, одан болса жігіттер, бека сыйла деңіздер ана жаққа. Бека сыйла деңіздер жігіттер. Еш жаққа атыбар бермеңдер. Давайте бека сыйла деңіздер. Көреміз. Давайте жігіттер, бека сыйла. Бека сыйла деп толтырсаңдар қане. Бека топ деп па жігіттер, бека топ деп. Давайте бека топ деп жігіттер. Давайте жігіттер, бека сыйла деп толтырсаңдар. Білесіздер ғой одан кейін болмаса егер, онда да қарамаса. Арыстанбек, шалқыпты оларда. Арыстанбек. Давайте жігіттер, бека сыйла, бека топ деп жігіттер, Давайте. Енді бұдайым жігіттер, білмесе. Давайте жігіттер, бека сыйла, бека топ. Так, жігіттер, үшінші матч қалды, қазір жігіттер, бека топ деп, Давайте жігіттер, чат ұлыма көріне алу керек. Давайте, тоқтамаңдар, Дальше басам жігіттер, практа.
Болады бірақ жігіттер, Құдай қаласа әзір болады. Дальше басамыз. Давайте, жігіттер. Так, күте қалды. Тут матч соғуға уақыт қалды. Как 6-7. Кітті жасаңыздар, 1-2 минут жасаңыздар жігіттер. Болмаса, білесіздер ғой неде толтырып тастау керек екен, ә? Давайте, жігіттер. Давайте, жігіттер. Как? Да, жігіттер, білесіздер ғой? Нормально ответ жоқ па? Давайте, жігіттер. Как? Бека, кібір ма? Давайте, жігіттер, давайте, кібір. Толтырып тастаң болды. Біздердің де құрметіміз бар, жігіттер. Давайте, есеп қалады, жігіттер, сол кезде. Давайте, толтырып тастаңдар. Бека, кібір, жігіттер, давайте, болды. Дальше, прак болса, прак басамыз, жігіттер. Бека, кібір, давайте, жігіттер. Бека, кібір болды. Давайте, толтырып тастаң. Хас етпайтын бар. Жігіттер, енді сонша жаздыңдар ғой, сонша сыйладыңдар. Енді сонша энергияңыз кетті, сонша қолдадыңдар. Давайте, енді алпайтын бар. Қолыңыздан келеді ғой. Давайте, кібір деңдер. Хас ет жазбайтыңдар, толтырып айтыңдар, болды. Сразу келе берсеңіз, давайте, жігіттер. Сразу сіздерді тұтпар. Давайте, жігіттер, енді оны қалай болады екен? Бека, кібір, жігіттер. Да, жігіттер, өзіңіз білесіздер. Давайте енді жазылды. Жағдайға қарап жазыңдар, айтып жігіттер. Сәлем деп жаздық. Қолдадық. Давайте. Что создавать-то? Ну ты же так починки хотел, да? Давайте, жігіттер, давайте. Бека, кібір, толтырып тастаң болды, жігіттер. Хас етпайтындар, сонша энергия кетірдіңдер, жігіттер. Сонша уақыт кетірдіңдер. Давайте.
Давайте бассейн жігіттер. Энергияны сонша тастап кетіңдер ма? Енді атып қайтарады жігіттер. Rahmat dedim bu. Aku istemiyorum. Давайте жігіттер. Кастомға кірмеңдер, өзіміздің ойнайым жігіттер. Ссылка тастадық. Бұл жігіттер, адуше, қайта бермек болды. Легендалар. Жігіттер, именно сен отқаныңыз, давайте кеттік жігіттер, мынау басқа. Давай жігіттер, жаздырмаймыз, давамла. Кімнің кім екенін біліп жатсыздар ғой шеттен. Отвечаю, сіздер үшін азанға не қылмаймын жігіттер. Мына жақта жігіттер, мына ссылка вообще басқа ссылка. Басқа стример жігіттер. Сіздердің сұрап жатқан стримерлеріңіз. Кеттік. Уақытында рэпер болған стрим. Кім ол жігіттер? Кім ол на стример? Давайте жігіттер. Бұл смете. Давайте қайтын болды. Бекадан, елі қайта алмай жүріп сіздің балар. Так. Давайте жігіттер, мына жақта, кетті біздердің балалар. Сіздер қап қойдыңлар бекадалар. От души энергияңызды қабыл алдыңдар ма? Жігіттер кет.
мына жақтан кетіп қалды біздердің олар бар ғой. Істей алмай қалған бар ғой жігіттер. Ебай, кеттік жігіттер. Давайте сәлем айтайық жігіттер. Ой, қарпақстан жігіттер, мына жақтан кетті бәрі азан тұрсаңыздар. 1 минут па? Коммент жазаласа жігіттер. Ой, нифига болсам жігіттер, нифига. Кет. Давайте қарпақстан жігіттер. Қарпақстаннан сәлем деңдер, демеңдер жігіттер. Давайте ойнайық жігіттер. Болды, сразу кетеміз, сразу келеміз жігіттер. Қарпақстаннан сәлем жігіттер. Ебать. Да, жігіттер, нормально. Жігіттер, нормально ешіне оңалар. Бәрібір, көрсін кірмесін жоқ, қайтармасын, нормально результат болады жігіттер. Себебі іздейді, қарайды. Сол кезде көрушілер көп болады жігіттер. Ол бәрібір да плюс бізге жігіттер. Кеттік. Güzelim valla jigitlar. Aytdi so'ra. Aktiv jigitlar, aktiv. Zo'r. Yo'q. Ver jigitlar, zo'r. Ya, men qarab qo'ydim, WhatsApp'da qarab. Qarab ссылка jigitlar. Давайте коммент жазып отпа. YouTube'da. Sen Deyvan, sen блоктан шыға алмай кеткен. Ақыл керекпін ғой. Ебать.
сондай ма жігіттер? Болды, от души. Бәріңізге рахмет. Сіздерге мен егер қоймасам болмайды. Бірінші қазіргі матчқа жігіттер топ прайм қойып, не аяқ қойып жүремін. Қазіргі матчқа. От души. Айтқанда да тұрма, мен сізге аяқ қойып беремін. Давайте, аяқ туалың. От души, жігіттер. Рахмет. Жерде қалдырмаңдар. Да, қарпасына танытпайтындар жігіттер. Оның соңы жетеді. Кімнің кім екенін ол ар жағынан біле береді жігіттер. Келет. Дони, кездестірмешсің, Дони. Давайте, жігіттер, матчқа кетеміз. Матчқа, именно сізге матч ашып бере жақпын. Матч басы жақпыз қой, әзіргі матч әрпі сіздер үшін. Болмаса мынандай қылайын ба жігіттер? Азыр матч ашып берейін. Так, сіздерге мынаны алып тастайыншы. Сіздер аз етіп ойнаңыз болды. Маған сол керек па? Сіздерге сол керек па жігіттер? Давайте, қазір. Так. Не қыламын? Как? Сіздерге аспайлы ученесер. Сіздерге полностью уақыттарын бәрін бүйтіп тастадым. Бүгін хазет құрылып қалыңдар. Хазет жігіттер. Зона жүгіре бермей хазет атсыңдар. Бірақ ертең нормально болады. Нормально болады дегенде андай ба? Под жігіттер от души. 5 адамға беретін қылмайсың ба, брат? 5 адамға ма? 5 адам не зат болшы? 5 адамға АМП-ға 600 или сондай қылып қойшы жігіттер. Парық жоқ бізге. 5 адамға беретін қылайық па? Давайте, мынандай қыламыз. РП емес, топ 1-дегі барлық игрокқа. Топ 1-дегі барлық игрокқа 600 МП-ға бір жүрмейіз. Келіспе? Айди жоғары тұр ғой жігіттер. Тұтам. Шаршадыңдар ая. Шаршағандар кеттік. 213 4916 213 4916 жігіттер. Ярангел. Как? Сегодня жігіттер барлығыз көрдік па, егер стрим бастаған жағдайда барлығыз жігіттер қолдауға сөз беремін. Еще өзгермейміз жігіттер. Енді сөз беремін деген жігіттер, бұл сіздің каналыңыз. Сіздердің сеніміңіз ақыл үшін, сіздердің сеніміңізден тура қолдауға әрекет етемін жігіттер. Сене берсеңіздер болады. Кеттік. Арқайын, яға топ 1-ден топ 5-ке дейін бұға. Қазіргі топ 1-ге шейін қылайық, топ 1-ді қылайық, топ 1-дің барлық игрокына 600-тен мынандай қылайық. Зәтеді. Топ 1-дің барлық игрокына МВП-ға 600 короче, топ 1-дің барлық игрокқа 600 МВП-ға, МВП деген ең жақсы игрокына бір жүрмейміз. Кеттік. Сіздерге поддержка. Сіздерге рахмет. Сіздер бізге поддержка бермейді. Это нормально жігіттер барлығы. Ешқандай қорнеп айтпаңдар. Қарпақстанып айтпаңдар. Олар ішіштен не отыр жігіттер? Олар маданы ма? Қалайда? Кімнің кіммен көріса ғой жігіттер? Хотя нормально. Жоп бермей, барлығы өзіңіз көріп тұрсыздар. Ертең біздер де көтереміз. Сіздер де жігіттер сіздермен бірге. Қарпақстан көтеріледі, сол кезде көреді жігіттер. Сол кезде ағайын. Сөйлесіп отырсаңдар болады. Кет. Сіз барлығыңыз біріктіңдер жігіттер. Сөйтіп бірігіп жүре берсеңіздер нормальный барлығы.
маған цеза жазып өтпекер негізі жазып жүрші мына жаққа деп давай деп жазып кетпін ғой. Біздердің легендалар келдіңдер ме? Так, 71 игрок, Өз барлығы олардан ба? Бағалай, жақсы, әліқан деген бұрадан қалай аласырмай жетер. Баршыға, салам алейкум деп өтқан. Регистрациядан жектер оқып, арқайын түсініп, тастап қойбелген рәсі өз стрим уақытында регистрациядан көруға мүмкіншілігі жоқ. Барлығы өзінің контролы бараман. Давайте, болды жігер. Да. Қазіргі матчта бар ғой жігер. Аты қандай да. 4 минут уақыт бар. Так. Да. Топтар. 100 берем минут ешкім неместі. 100 беріп қоя береміз ба? Давайте, айырылсынlar. Это сэр, топсыздар жігер. Көп бұжымайыз, да? Жігермен бұжымайыз, топ бірге алып сөзістен ба? Да? Әліқан өтеген. Сондай. Енді қырылыңдар, енді топпай ойнап көріңдер, көрек қана.
негізі РП деп жігіттер, бірақ РП емес себебі РП-ның құнына тең болған өзім алып сөзден барлығы жоққа бер дегенге жігіттер сіздердің ұсынысыңызға не қылып барлығы жоққа короче алып сөзден бөлісіп бердім жігіттер. И сөйтіп РП-ның құнынан да көбірек жігіттер былайша есептеп қарасаңыздар, аккаунт өзгерткенде да жігіттер именно аккаунт өзгергенде байқамаңдар жігіттер, қарамаңдар. Қазір просто так корейский аккаунт ашып ислам қадірлеуіне төнермай жігіттер. Что-то я топ қоймын, соған ойлап қалдым жігіттер. Негізі қолай ислам емес пе? Тура келіп қалғаннан жігіттер, мен де ойламаппын ғой. МВП 120, яғни 120 жігіттер. Мынандай топ-1-дің барлығына 600 МВП жиында айырылып көріп қой, сонша әрекет етіп командасы үшін жігіттер жаңа келіп жүрген игрок болып есептеледі. Именно сомайша оған да күшті мотивация болған үшін оған плюс 600, яғни 120 болады МВП. Қалған игроклары 600-тан топ-1-дегі жігіттер. Қалайсыңыздар, қолдан алсаңыздар болады 11 мың сомнан. Айтып тұрмын ғой жігіттер, 50 мың сомға 355 алған жақсы ма? Я болмаса топ-1-дегі барлық команданы жігіттер. Ешкім наразы болмайтын өзде. Оның суммасы 55 мың сом болады жігіттер. Кем емес, тең емес, көп болса көп жігіттер. МВП 120, қалған игроклар 600. Негізі қоймай жайық, себебі турнир үшін күш салған едік. Турнир ертең. Одан кейін үй салындай жүрген жігіттер. Юста біздер реклама қала бермейміз қой. Ең арзан жігіттер. Ең тез, ең береке жүз бізде. Скидка это жігіттер, бомба. 55 мың сомға жігіттер. 55 мың сомға 420, 57 мың сомға 450, бірзат, 53 ба. Одан кейін 480, 300 арам кеп қалады біздер 59 мың сомға жігіттер. 45, да, 1 минут қалды жігіттер, уақытқа қарап отырмыз. Так, уақыт болды, кетіп болды. Болды жігіттер. Душе кеттік қазір матч ойнайық. Бізбен бірге болған баршаға рахмет жігіттер. Душе қазіргі матча екі сыйлы жігіттер. Топ-1-дегі барлық игрокқа 600-тан МВП жоймайыз. Кеттік. Баршаға рахмет.
жігіттер. У нас команда елесі жүр. Каква, XP, VIP, Рогопак, Окес. Саз. Қантыр өтті, мане өтті. Вип. Жігіттер, ең ақырғы үміті Вип жігіттер. Вип болмағанда бәлкім наоборот, бұл команда жолдармен де 5 киломенен Вип деген жоқ. Кімнің ойын соғына топ қазірде. Виктор Фалан, жігіттер. Миллер, Механик, Шаян. Енді ең қарағыра қазірде келген механик қалды. Он тут команда хорошая игра. Так. Да, молодец. Почти. Tamam diyeceğiz. Ебать, взял пай. Виктор, болды, взяла. Сейчас поломали. Так. Турман Виктор. Так, каналам, телеграм бар, я. Еші оны айтып ода жер өлдер уақыт дорғана болғыз қой. Снайп. Каква. Локес. Бұл жақта снайп. Тупак, да. Fight, boss. Иксі сирухтан ағаса. Бек 95 регион. Козым Дима.
Так, жігіттер, одан кейін сізге как поддержка бере аламыз. Не бойынша? Мындай ғой. Монстр. Фарик. Егер де практа қазір ойнап жатсыздар ғой, нормальный файт көрсетесіздер ғой. Сол кезде істеген файтларыңызды мынандай жердегі мынандай файт керек десеңіздер, сол жерін алып бере аламын жігіттер сіздерге. Тынық стримді қайтып көріп отырсыздар. Именно сондай қылып жігіттер алуға болады, и сіздерге алып береміз. Үйретеміз мына жер. Просто так оны алу үшін сіздерде ондай дәрежеде компьютер жоқ жігіттер сіздерде. Именно минутын айтсаңыздар, ешқандай проблема жоқ, ешқандай гәп сөзсіз. Именно өзіңізге, именно сол жердегі минут мен минуттың арасы десеңіздер, монтажға керек болса, алып береміз. Именно сіздер контент жағына өзіңіз үшін, поддержка үшін. Аха, НКК 95, капитан Шерзать, Шон-Шуан, СК игрока Грейзле. Ебать. Мына жерде жігіттер СК, легионер, Монстер. Я. Екі бір-біріне таслақтырып атыпты қазірде. 18-ші 23-ші команда. Ебать. Туып атыр, мамдалар қаяқтан ап атыпты. Шер бұл жақтан бақылауда. Шерді Грейзлемен капитан бақылауда. У них команда вот таких игрок. Так, жігіттер турнир ондан кейін болады. Жақсы ма? Жақсы время ма? 10:00. 40 минут СК. Шуан. Хамде. Hello, Ташкент. Давайте. Топ-1 барлық игрок 600, МП біржімай жігіттер. Қалесе пұлын алса болады. Бізде сумма ценасы қандай болса, сондай ценадағы сумманы алса болады. Шар, капитанна жігіттер. Ебать. Я, анық емес. Ұзақлық етеді бұл. Капитан, шар, да. Бұл жерде Грейзле. Жақсы ойын көрсетті. Граната салды. Бұл дейінді барды ғой. Как? 10:22 игра. Придется. Бро. Ислам, район, монстр. Ислам. Кола-пола алып шығайын деп. Так. Hello, Ташкент. Жамбек. И абайда. Сені қылаймыз. Бро, регион. Барлығы сүреді. Ташкент. Ислам. Да, алды.
Жанбек. Самес, Insane, Cut, Fresh. Success. Tuttam, Liso. Já dispoei. Boa. Бұл жақта кімсең альфа командасы. Альфа Тура. Совместно. Insane. Avenger. Frozen. Frozen Knock. Игрок. Командаласым опять, да? Стони, Санжар, Эникс, Моник, Нурлан. Короче, Туран Бойс. Топ-1. Менімше Дони ең жақсы игрок. Туран Бойс игрока. Демек, бір жүгмайыз ұтып ала алды. Дони. Себебі топ-1дегі игроклардың барлығына 600, МВП-ға 120. 600 қосып береміз дедік, қосып бергенде бір жұмай салады Дони. Қалғалар 600-тан. XS Мойнақ, Самес, Хан, Фреш, Insane. 11 килл. 19 килл. Ё-мо, жетеді. Альфа, юқары. Так, 1 килл. Үшінші орында. Про, N95, яғни 95 командасы 1 килл. XF, Вектор, XF, YouTube 0. 6-шы орында NKS. 8 килл, 6-шы орында СК.
5-7 кило. Топ 7 аха, жақсы. 95 0. Халиал, Хела, 1 кило. 95 регион. 4-2-6-9 кило. Энкес, Азик, Атабек. 4 кило. Окес, Вейп, Карагапак, Каква, как 9 кило. Black, Boss, Ever. 0 кило. Иксо, Тота, Даначер. 14 жона. 3 кило. Хантерлер. 0 кило 15 жона. 16 жона. НКК, 1 кило. 13 жона. Карагапак, Султамача. Харкимпсе. 4 кило. YouTube Sola Queen Star Number 3 kilo. Carlo 95 rupiya birga 3 kilo Zumanchonda Kumrat Clan PJ 0 rupiya Farikim 1 kilo. Yarko Olbes 0 kilo. Ikkinchi o'rinda 3-chi o'rinda 0 Jasik Legenda 0 kilo. KKS 15-chi o'rinda 5-chi o'rinda 0 kilo. Turan Boys top 1 8 kilo. Juda yaxshi. Дагы Фаукта турник неше життер. Турник турнир ертең сағат 10-да басталады. Бірақ одан алдын стрим болады життер. Именно старт турнирге 10-да 22:00-да життер. Себебі бұндай жағдайлар, кешігулер, арқайшылықтар турнирде болмайды. Басат, тосат, басылайды, кейінгі матч сразу тосат. Сразу кейінгі матч басылады. Себебі 10-да бастағанымызға жараса. Соншегілі барлық ұтыларымыз турнирде болады. И чатта жазған кезде жетер ұтыларлы болыңдар, иә? Задержка болады турнирде. Сіздерімізден проқлама деп ойламаңдар. Тек өзіңіздің ойыныңызды ойнаңдар болды. Дони, Санжар, Монах, Нұрлан, Туран Бой, 8 кило. Кеттік. Самес Вип, 10 кило. Как 10 кило самес, ясы юрок. Вип, ең жақсы юрок ақы. Да, молодец. ID бір қайдан аласыз? Капитан группа ашылады, жігдер. Группаларға ажыратыласыз. Қайғы түсетіндеріңіз капитан ба, менеджер ма, барлығы именно ортаға тасталынады хамме команда. Спот сайлайсыздар, спотта ойлап жүріңдер сол үшін. Түсетін жерлеріңіз анық болады. 4-ші карта болсын ба, кеттік пе? Желание бар ма сіздерде? Давайте, жігдер. Лайклар басыл тұрайық қане. Тазыр кегіліне бар ғой. Давайте 180 қыз жіберек лайклар саны жігіттер. Давайте. 4-ші карта, да, жігіттер. Сіздерді айналсын 4-ші карта. Сіздерден болады, короче, болады. Сіздер айтқан кезде қалай яқтыңыз біздер. Давайте, жігіттер. Біздер ақша береміз. Сіздер 180 лайк қылып аласыздар, смело. Заспит. Казах. Давайте işte 178. Енді басып жегектер, енді көрмей атқалар, ұмыт кетіп қалар бар. Давайте 182-дан алайық. Сіздерді көп зат сұрабаймыз. Сіздердегі лайкларды гүмбірлет болсайсыздар ғой, біз сіздерге сенеміз жігіттер. Как? Ярангел? Левик? Левик жігіттер жоқ, Левик бізде олма ойнамаймыз ғой. Давайте, жігіттер, бүгін еш лайк сұрабаппыз ғой. Біздерді как дальше жанда тосай аласыздар, да знаешь? Давайте 180 лайк. Қызыңыз 12 тұнбай жігіттер, телеграм, инстаграм қарап көрсеңіздер болады, лайкларды гүмбірлет бастағаннан кейін. Серьезно айтамын жігіттер. Ал қыздарыңыз бар болса, қыздарыңыз айырып қалуыңыз мүмкін жігіттер, ұмытып кетіп қалған болсаңыздар, аты барлы болың.
Ярангел, мейрамарға жігіттер. Сәу сәм. Погода өзгерсін. Давайте, давайте. Ярангел жігіттер, да? Farkı жоқ. Өзгеріп кетті жігіттер. Ой, екі дана алайық қой жігіттер, не болып кетті? Сіздердің Ярангел өзгертемін деп жігіттер бұзып алдым. Давайте жігіттер, 178 болып қалды ғой? Так, турнирге жетті, турнирге ресурсқа қотқанлар. Тек бір дана еуропқа рұқсат бар. Тегі басқаша болға. Білайсыз, онан дұры тең қылыңлар жігіттер. Просто так жеңіліп көп қойыппыз. Біреудің ақшасы бар, біреудің ақшасы жоқ. Давай кеттік па? Бірақ текті бірден қылуларыңыз керек. Себебі, это как уровенімізді көтеруіміз керек жігіттер, барлығы сіздерге байланысты. Сіз бен бізге. Так, төртінші матч, Ярангел, 232, Шигма Пропсет. Король 1, старт. 1-30. Мистерге сәлем жігіттер, бүгін 200 лайк қылып тастай аламыз. Бүгін лайк сұралмапты ғой жігіттер, жаңа есіме түсті ғой. Рейдпен жігіттер, рейд это нормальный Қарақалпақстан таныту үшін. Енді аты рейдқа барым, Қарақалпақстанда сәлем дегенмен жігіттер, бізге рейд қылу шарт емес негізі. Өзі нормальный сәлем айтқанымыздың өзінде это нормальный результат. Тәсірі бар өсуіміз үшін. Баршыңызға рахмет жігіттер. Душа.
Юсқа ойнаймыз ба және? Яқ, жігіттер, юс жоқ. Тек жаңағы матч еді. Айзбек, телеграмда жігіттер қайсысына оралсайын? Как? Қазір как маған жаз жігіттер телеграмда жазып қойғанlar қоя как алағы жоқ себебі төндегі ресурс ашылған қазір бәрі біреуіне қарасам біреу болып келеді жігіттер натурды түсінеді біздер стримдеміз Саки Мемес дегеннен банал жүрсер деп отырмыз это кім ол Саки Мемес қаяқта болған ол Саки Мемес, так, ну даже Мемес как 10 минут жігіттер уже старт уже 42 Азид ойнап қалың жігіттер ертең турнир так өйтіп ойнай алмайсыздар ұтқан болсаңыздар жігіттер скриншот алып никілеріңізді айтсаңыздар анық айтсаңыздар салып беріледі жігіттер бірақ стримнен кейін смело қашан болса жігіттер ұйысаңыз талап етіп хабарласып қоя берсеңіздер болады өздеріңіз қой біздің екінші аккаунтқа чатқа жазсам шықпайды просто так жігіттер чатқа лишний жазбаңдар да лишний жазғанда как өзі біздерде аудитория Қалпақстанда жігіттер бірігіміз керек или жоқ барлығымыз нөлден келатпыз қарап көрсеңіздер неше стрим болдық жігіттер қанша уақыттан бері қылып келатпыз қателіктер болады бірінші стрим қандай жағдайға түскен қолдап отқандар баршылық бізде Қарпақта жігіттер қолдау деген жақсы екен әрқандай жағдайдан шығып кете аламыз бұндай қолдау болса ғой лишний зат жазып біреуіме айтысқан шығар сол үшін как блогер болғаншамыз ешкімге жаман ниетіміз жоқ жігіттер
Так, жігіттер, тыныш болғанда, как болуымыз керек, баршаға рахмет. Болуымыз керек, сағат 2. Баршаға душ жігіттер болуымыз үшін рахмет. Дәс, 2 топ 1. 15